Шығыс Қазақстанда су тасқыны және қар көшкінінің алдын алу үшін әуеден бақылау жүргізіле бастады. Құзырлы мекеме өкілдері Риддер қаласы маңындағы қардың мөлшерін су деңгейін тексеріп шықты. Жалпы биыл аймаққа қар аз түсті, дегенмен төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері көктемгі су тасқынына қазірден дайындала бастады. Ал селден қорғау мекемесінің мамандары қар көшкінінің алдын алу жұмыстарын күшейтті. Өткен облыс бойынша 500-ге жуық қауіпті аймақ бар. Олардың 300-ден астамы елді мекендер мен жолдарға жақын орналасқан. Табиғи апаттың алдын алу мақсатында осы күнге дейін 18 рет жарылыс арқылы таудағы қар төмен түсірілді. Жалпы осы участоктар бойынша 24 қар көшкіні бекеттері орналасқан. Күнделікті осы бекеттерден бізге орталық диспетчерске пунктқа барлық хабарламалар жіберіп тұрады. Бүгінгі күнгі қардың қалыңдығы 15 сантиметрден 1 метр 10 сантиметрге дейін көтерілген. Жалпы облыстағы жағдай қазіргі күнде тұрақты.